Баршаңызға сәлем достар, сіздермен бірге Майра Сатбек қызы. Бүгін сіздерге осындай қазанның қақпағында пісетін, өте дәмді тандыр нан секілді болып шығатын қазан нанның жасалу жолымен бөлісетін боламын. Дәмі өте керемет, пеште пісірген нанға қарағанда әлде қайдан дәмді болып шығады. Сондықтан видеоны соңына дейін қарап, лайк басып, комментарий жазып, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар достар. Ең алдымен жылы суымызға 2 қасық дрожжымызды қосамыз, яғни мен 2 мөлшерін жасап жатырмын, және де құмшекер саламыз, және де тұзымызды саламыз. Мен астына описанияға бір ғана мөлшерін жазып қоям. Ол мөлшерден бізде 2 қазан нан шығатын болады. Ал мен қазір 4 қазан нан шығаратын боламын, яғни осы 2 еселендіріп жасап жатырмын. Жақсылап араластырып, бетін жауып қоятын боламыз. Мінекей бетін қақпағын осылай жауып қойып қоямыз бөлме температурасына. Мінекей осылай көтерілетін болады біздің жасап қойғанымыз. Және де жақсылап араластырып, ұнымызды дайындап аламыз басқа табағымызға. Соның ұнымыздың үстіне құя отырып, қамыр илейтін боламыз. Қамырымыз бізде жұмсақ емес, қатты емес, орташа қамыр болып шығуы қажет. Мінекей видеода көргенде мен алдымен шанышқының кейіннен барып осылай қолдың көмегімен қамыр иледім. Мінекей осындай тестамыздың үстіне сұйық майымызды құйып, жақсылап басатын боламыз. Екінші бетін аударып, ол жаққа да біздің сұйық майымыз жететіндей етіп, осылай видеода көріп тұрғандай жасайтын боламыз. Яғни бізге сұйық майымыз астына да үстіне де болу қажет. Мінекей қайырып осылай жақсылап басқаннан кейін бетін осындай пленкамен жауып, жылы жерге орап қоятын боламыз. Қатты бізде ашуы қажет көтеріліп. Мінекей осындай көтерілген кезде пленкамыздан ажыратып, мен яғни сіздерге астына мөлшерін бір ғана құрамын жазып қоятын болдым, одан 2 лепешка шығатын болады. Ал мен қазір 2 құрамын жасап жатқандықтан, менде 4 лепешка шығатын болады. Осылай бөліктерге бөліп, үстеліміздің үстіне қоямыз да, бетін пешовый пленкамен жауып қоятын боламыз. Бізде тағы да көтеріліп тұрады қалған бөліктері. Қазанымыздың астына осындай отта қоятын боламыз. Кішкене қаттылау жағып қоямыз, яғни орташа емес, ал орташа отқа қақпағын қоятын боламыз. Яғни қақпағын қатты отқа қойсаңыздар, балқып кетуі мүмкін, сол себепті орташа қойыңыздар. Және де қазанымыздың асты қарайып кетпес үшін тұз сеуіп қоятын боламыз. Мінекей тұз сепсеңіздер, бізде қазан асты қараймайтын болады. Мінекей бір лепешкадан алып, тек қана ортасын осылай басып, лепешка секілді дөңгелек жасайтын боламыз. Тек қана қолымыздың көмегімен жасаңыздар. Мінекей ортасын нан ұрғыш болса, нан ұрғыштың көмегімен, болмаса осылай вилканың көмегімен тесіп шығатын боламыз. Мінекей жақсылап тесеміз, және де жұмыртқамыздың ағы мен сарысын бөліп алатын боламыз. Яғни ағын бір бөлек, сарысын бір бөлек. Екінші бетін аударып, жұмыртқамыздың ағын жағатын боламыз. Яғни біздің қазанның қақпағына жабыстыру үшін біздің жұмыртқаның ағы қажет болады. Осы кезде қазанымыздың қақпағын абайлап жұмыс жасаңыздар, өте ыстық болуы қажет. Мінекей екінші бетін жабыстырып, яғни жұмыртқаны жақсылап жақсаңыздар, ол өзі-ақ жабысып қалатын болады. Мінекей көрдіңіздер ме? Осылай жабыстырғаннан кейін қайттан басып, формасын келтіреміз, және де ортасын қайтадан басатын боламыз. Жұмыртқаның сарысын осы бетіне жағатын боламыз. Бетіне жұмыртқаның сарысын жақсылап жағаңыздар. Мінекей осылай. Үстіне өз қалауларыңызша, яғни ортасына мак, шет-шетіне күнжіт септім. Енді қазанымыздың үстіне апарып қоятын боламыз. Мінекей қараңыздар, бізде ешқандай да лепешка түсіп кетпейді, өйткені жұмыртқаның ағы бізде қаттылау болып салынып тұрады. Астын кішкене орташа қоятын боламыз. Яғни кішкене басыңқырап, қатты басып қоймаңыздар, орташа қойсаңыздар, жақсы болып пісіп шығатын болады. Шамамен 10-15 минут өткен кезде біздің нанымыз пісуі қажет. Мінекей кішкене ақшылдым, сондықтан осылай қайттан жауып қойып қоятын боламыз. Мінекей 10-15 минут өткеннен кейін осындай қып-қызыл болған кезде сіздердің қазан наныңыз пісті деген сөз. Осы кезде біз отымыздан алатын боламыз. Яғни біздің қазанымыздың астын өшірмейміз, кішкене ғана шығарып қоятын боламыз. Содан кейін екінші нанымызға дайындаламыз. Яғни астын осындай пышақпен бүйтіп түрткен кезде
өте оңай ажырап кетеді, ешқандай да қиындық туғызбайды. Кейіннен қазанның қақпағын жуып, келесі нанымызға дайындап қоятын боламыз. Яғни қайттан орташа отқа қоямыз. Мінекей асты да қып-қызыл болған. Өте әдемі болып пісті нанымыз, өте сондай жұмсақ. Келесі нанымызды да дәл осылай пісіріп алатын боламыз. Қазанның қақпағын мен орташа отқа қойып қойдым. Екінші нанымды дайындап болғанша ол да қызатын болады. Дәл солай барлық нанымызды пісіріп алатын боламыз, достар. Өте оңай, тек қазанның қақпағымен жұмыс жасаған кезде өте абай болыңыздар. Өйткені ол қатты ыстық болып келеді. Қолдарыңызды күйдіріп алудан сақ болыңыздар. Мінекей достар, біздің әп-сәтте даярланатын қазан нанымыз дайын болды. Тандыр нан секілді болып шығады. Қазан нанның жасалу жолы өте оңай. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Пешке пісірілген нанға қарағанда әлде қайда дәмді болып шығады. Біздің отбасымызға өте қатты ұнады. Және де сіздер де осылай отбасыларыңызды қуантыңыздар. Сіздермен болған Майра Сотбекқызы.